Жамбыл облысында жолындағысын түгел жайпап өткен жойқын дауылдан қираған нысандарды қалпына келтіру жұмыстары сылбыр жүргізіліп жатыр деген жұрт бүгін шу шығарды. Әкімге өкпелі елдің жарықсыз отырғанына бір апта болды. Айтуларынша Қайнар және Мичурин аудандарын ақжағалылар ұмыт қалдырған, салдарынан қара суықта қалтырап отыр. Ужас, ужас. Құлаған қарағайлар Қайнар және Мичурин саяжайларын жарық пен жарылқайтын негізгі желі. Жел болған күні 9-ы түбіне мортсынған. Арнайы бригада келгенмен апта бойы тындырған тірлігі шамалы. Жұрт жүйкесін жұқартқан жағдай жұмыстағы жүйесіздік. Мұндай өгіз аяңмен жұлынған желіні жыл бойы жалғайды дейді. Құлаған сол бірінің саны 9 бір көшенің бойында. Иә. Кем бір көшенің бойында 9 құлады, сол 9 сол бұны Bu ertengi qosqanda 9 gün boladı. Bu uyat emas bu. Xalq degenin bəri qazı qarab otur sol svetke. Bu bular səsi tərtibsizdi niyə qoy bu? Bu hakimçilik degen bu başlar degen qayda qarab otur bu. Jarıqsız qalu köptün qutun qaşırğan əsiresi elektr quvatınsız üyin jılıta almay bir, su çıxarılmay iki əbden əvre sarsanğa tüskən. Jön sorağan jurtqa jawablar jibi tüzü söz aytpat dep aşınat. Tirligi qarın aştırat deyit. Məsələn, mına qulağan qarağaydın orna jañasını əkelgen mamandar taqır jerge emas, şalçıq suudın ortasına qaday salıpta. Onısı sol mezette qayta qulap, abroy bolğanda köçede adam bolmapta. Құран салысымен құлады. Ана жерде кішкентай балалар басып кете жаздады. Қайтадан оны орнатып қойды. Құлаған столбысы құлай салысымен шашылып сынып түсті. Пластилиновый столбыс жасап отыр ма білмеймін бұлар не істеп жатқандарын. Бұхараның базынасын билік басындағылар бүгіннен қалмай шешіледі деп сендіреді. Қазір тек 190 абонент жарықсыз отырғанын айтады. Оларды күн ертең қосуға өздері де ниетті айта кетейік. Бүгін желден келген шығын көлемі кешегі санақтан 4 есеге бірақ өсті. Қираған нысандардың саны 1754-тен асып жығылады. Соған сай алдыңғы мәліметтегідей 384 миллион емес 470 миллион теңге көлемінде шығын келген. Қираған әскери нысандарды қорғаныс министрі қалпына келтіретін болса, білім министрі 129 миллион теңге бөлуді жоспарлап отыр. Табиғи апаттан инфрақұрылым нысандарына зақым келіп бірнеше аудандар жарықсыз қалды. Ғимараттар мен үйлердің шатырын қатты жел жұлып алып кетті. Қазір тиісті шаралардың бәрі қолданып жатыр. Асқар Ұзақбайұлы осыны бақылауда ұстап отыр. Қазір облыс басшылары мемлекеттің материалдық қорынан 3000 куб ағаш, 1000 жарым шаршы әйнек және 2000-нан астам шатыр жабындыларын сұрап отыр. Айта кетейік, төтенше жағдай әлі Тараздан бөлек Шу, Мойынқұм және Байзақ аудандарында сақталуда. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Жамбылдан.